Қосанайдағы жағдайдан сабақ алуымыз керек солтүстік қазақстан облысының атқамінерлері мен мамандары шегіртке қарсы күресті күшейтті өңірде арнайы штаб құрылған қазір шекаралас аудандарда зиянкестерді дәрілеу жұмыстары жүргізіліп жатыр егінге қауіп бар ма сала мамандары не дейді айдарбек айтмұхаммед сұрап білді егіннің басты жауы үйірлі шегіртке бұл зиянкестер тез көбейет әрі топтасып ұшат. олар бас көтерсе бой бермейді осындай алқаптардың түгін қалдырмай жайпа өтеді үйірлі шегірткелер күніне ондаған шақырым жерді секіріп өте алады қазір диқанның көңілі алаң олардың ойынша қауіп көрші қостанай облысынан келуі мүмкін біз ақмола және қостанай облыстарымен шектесеміз қазір жағдай тұрақты италиялық шегіртке байқалмайды бірақ қауіптің алдын алу үшін көрші ауданның шаруаларынан хабар алып тұрамыз қазір химиялық өңдеу шаралары жеті ауданда аяқталып қалды әсіресе қостанайға жақын диқандар егін алқаптарын жаппай зарарсыздандырып жатыр әзірге шегірткелер байқалмайды дейді мамандар на аграр... бүгінгі таңда шаруалар химиялық өңдеу шараларын жүргізіп жатыр ол үшін пестицид қоры жеткілікті техникалар дайын ал фитосанитарлық зерттеу қорытындысы бойынша шегіртке анықталған жоқ өңірде зиянкестерге қарсы 520 жүз жиырма мың гектарға жуық жер дәріленді бұл жұмысқа бір жарым мың бүркуіш техникасы жұмылдырылды айдарбек айтмұхамбетұлы қуаныш қазбеков солтүстік қазақстан облысы хабар